Армысыздар, құрметті достар. Менің атым Серікбай Сырым. Және бүгін біз ежелгі грек философиясының атақты ойшылы Платон турасында әңгімемізді одан ары жалғастырамыз. Платонның қалыптасуына түрлі нәрселер ықпал етті. Оны ежелгі грек әлемінің тылсым діни жүйелер шабытқа бөледі. Ол математиканы қатты құрмет тұтты. Сол кезде мистика мен математика тығыз байланысты деп есептелді. Платон нақты дүние мәңгілік, уақытпен шектелмеген, ал оның өзгермелігінің қабылдау иллюзия ғана деп сенді. Сократтың ықпалымен ол этикаға қызығып, дүниені оның себептері тұрғасынан емес, мақсаттарымен байланыстыра отырып түсіндіруге тырысты. Адам интеллектуалды және адамгершілікке үндейтін ғылымдарды үйлестіру арқылы ғана ізгілікті танып біле алады. Бұл пікірлер Платонды ең жақсы мемлекет тұрақты және жан-жақты болуы тиіс. Ізгілік пен нақты дүние уақыттан тыс мәңгілік деген қорытындыға әкелді. Ең озық билеуші мәңгілік ізгілікті ұғынған адам. Осыны игерген адам ғана мемлекетті басқаруға атсалыса алады. Мемлекет билеушілеріне білім беру ұзақ уақыт, жан-жақты және мұқият жүргізілу тиіс. Оған математиканы енгізу қажет, себебі онсыз даналық жоқ. Даналық адамның бойына біретіндеп сіңіріліп, мемлекетті дұрыс басқаруға қабілетті етеді. Даналыққа жетуде бос уақыт маңызды рөл атқарады. Адам күн көру үшін ақша табумен айналысатын болса, ойланып пайымдауға уақыты қалмайды. Платон адамның жаны үш бөліктен тұрады деп есептеді. Біріншісі – рационалды бөлік, ақыл ой негізі. Даналық оның ең басты құндылығы. Екінші – жандағы рухани, қуатты бөлік. Оның ерекше құндылығы – батырлық пен батылдық. Үшіншісі – адам жанының қалауын қанағаттандыруға ұмтылатын бөлік. Оның басты құндылықтары ұстамдылық және бағыныштылық. Платонның ұлы еңбегі мемлекеттің негізгі бөлігі философиялық пайымдарған толы. Платонның басты тұжырымы философтар билік басына келмейінше мемлекет мамыражай өмір сүре алмайды. Мемлекет Платонның кейінгі еңбегі. Мұндағы ойлардың біразын ау баста Сократ айтқанымен бұл еңбек Платонға тиесілі идеялардың жиынтығы деп саналады. Философқа ақиқатты көру үшін өмір сүретін адам деген анықтама берілген. Ол әдемі заттарға, ізгі істерге немесе әділ әрекеттерге сүйсінбейді. Бірақ абсолютті әдемілікті, абсолютті ізгілікті және абсолютті әділеттілікті сүйеді. Әдемі заттарды, ізгі істерді немесе әділ әрекеттерді сүйетін адамның пікірі ғана бар. Бірақ
bilimi yok. Nenin var, nenin yok ekeni turalı pikirden kaçı bulu abden mümkün. Pikir bolmıs pen bey bolmıstın arasın baylanıstırışı gana. Pikir jekelenген zattardın kasiyetlerin sezimin alemine katıstı oğum. Filosof keresinşe bilimge iye. Nenin var, al nenin yok ekeni turalı bilimin kaçı bulu mümkün emes. Bilim sezimden joğarı, mangı jäne şeksiz dünye. Platon'un minsiz memleket turalı teoriyasına Sparta ülken ıkpalı etti. Uzakka soğulgan soğusta Sparta Afinaga küretçe soqqı berdi. Afinalıktardı Sparta'nın tabıstı da temdi memlekettik kurulumunun katanlığı men karapayımlığı tanğaldırdı. Sparta azamattarı ünemi soğusqa dayındık jağdayında ömür sürdü. Memlekettik kurulumunun özündük maksatı jeñilmeytin jaungerlerdi dayındau boldı. Kızdarda er balalar sıyaqtı şıñdaldı. Olardın negizgi mindeti dünyaga ırpaq akelu edi. Kuldar jerdi öndep azıq tülük öndirdi. Jer azamattardın arasında teñ bölindi. Kedeler men baylardın arasındağı ayırmaşılık mardımsız boldı. Bäri birge tamaqtanatın balalardın oqıtu men tärbiyelewi katan jüge negizdeldi. Irpaq köbeytüge barınşa koldau kürsetildi. Balalar ata anasının emes, bükül koğamının prezenti bolıp esepteldi. Memleket degen engbeginde Platon minsiz memlekettin kurulumun ekje-tekjeyli sipattaydı. Minsiz memlekette koğam azamattardın üç tabına bölümün tiyiz. Bileuşiler, jaungerler, jene öndörüşiler. Bileuşiler, akıl oy basın tulgalar. Olar memleketti baskaru tiyiz. Bırak oy men denesin uzak vakit şınıktırıp dayındıktan özken son gana. Platon'un pikirinşe dayındıktın en jaksı tahsili enbek. Adamlar birge tırıp, eşkanday jeke mülükke jäne baylık jinauğa kızıkpau tiyiz. Platon'un arkasında biz filosofiyanın oylaudun ejelgi dini jäne mifologiyalık tipterinen alkışaktauğa batıl kadamın jasağının köremiz. Bırak filosofiya sonumen katar oylaudun burunğa tahsilderinen eşkaşan toluk bas tartkan jok. Platon redukcionizmdi koldağan emes. Ol adam tanımının öresin şektemedi. Ол адам қазір білетінен да көбірек танып біле алады деп үнемі атап көрсетіп отырды. Үстірт және көзге көрінетін дүниені ғана емес, нағыз ақиқатты танып білу мүмкін екенін негіздей отырып, Платон сол әлемді білетін ерекше категориядағы адамдарға ғана кіруге рұқсат берілген нақты өмір бар деген болжамға келеді. Платонның ойынша қандай да объектіні немесе құбылысты біз әуелі түйсігіміз арқылы сезінеміз. Содан соң ғана болып жатқан өзгерісті ақыл ойдың көмегімен саналы түрде түсінеміз.
Ежелгі Греки заманында Коғамның этикалық институты мемлекет болды. Орта ғасырлық Батыс Европа Коғамының этикалық бағытының шіркеу анықтайтын. Қазіргі заманда этикалық институтты жеке тұлғаның өзі белгілейді. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.